бір болайық. Если не по тебе, значит не с тем, значит не там. Мы наедине, шум от пленки кассет, обратный билет, молча в пути, так будет проще всех. И шум кратко, непонятно, причесался свою траву, напал жемчуг, мне не легче этот вечер бесконечный. Каждому по факту рядом нужен человек, но бывает так, что одинокий мучит всех. Каждому по факту рядом нужен человек, это так абстрактно, это бабочки эффект. Каждому по факту рядом нужен человек, но бывает так, что одинокий лучше всех. Каждому по факту рядом нужен человек, это так абстрактно, это бабочки эффект. Еле шепчет мне о вечном, рассыпая наши мечты. Если в сердце общежитие, мне не место, мне не быть с тем. Если не по себе, значит не с тем, значит не там. Мы наедине, шум от пленки кассет, обратный билет, молча в пути, так будет проще всех. Каждому по факту рядом нужен человек, но бывает так, что одинокий лучше всех. Каждому по факту рядом нужен человек, это так абстрактно, это бабочки. Каждому по факту рядом нужен человек, но бывает так, что одинокий лучше всех. Каждому по факту рядом нужен человек, это так абстрактно, это бабочки. Бір болайық жобасы махаббат саябағына қош келдіңіздер. Қош келдіңіздер және пісілі деп дүйсенбі күнін бастаймыз. Аптаның алғашқы күні сәтті және жеңіл өтсін. Біздің дайындаған қызықтарымыз мол, сол себепті жақынырақ жайғасыңыз, аңдатпа. Көңіл күйлері жақсы сияқты. Керемет сияқты, әсіресе ботаның көңіл күйі қалай екен, сұрап қояқшы. Бота қалайсың, өйткені бүкіл осы демалыстар күндері көрермендер сені уайымдады, жағдайды уайымдады, бізді кінәрәді, біз нешін кінәлі екенімізді түсінбей қалдық. Сонымен не болды, қалай болды? Аружанмен хабарластың ба? Қалдарыңыз қалай, мен де барлығы жақсы, көп-көп рахмет. Аружанмен хабарласқан жоқпын. Мүлдем жаңағы связьға ештеңеге шыққан жоқпын. Маған жіберген прямой эфирларды көріп жатырмын. Мені жамандайды. Ой, бота, мен сізде ешедім ғой. Сонда бота сіз жайлы қайтадан тікелей эфирге шыққан ба? Білмейм, менің оқырмандарым сен жайлы айтып жатыр, науғыз прямой эфирді. Бағана бір тікелей эфирін жіберді, жаңағыдай айтып жатқаны бар. Егер ол расымен де өтірік болса, неге бота маған хабарласпайды, сен қандай өтірікшісің, неге маған айтпайсың деп, неге бір ауыз сөз айтпайды, неге сұрамайды менен деген сияқты бір тікелей эфирінің үзіндісін маған да көрермендер жіберген болатын. Мен оны өзім де көрген жоқпын, және де халықтың арқасында менмен сөйлесіп отырма түсінбедім. Неге маған жеке мен шықпайды деген сияқты. Мен мүлдем жазбаймын ол қызға. Мүлдем сөзға да шықпаймын, мүлдем. Жоқ, мысалға, Шах мырза мен туралы жалған ақпарат берсе, мен міндетті түрде хабарласып, Шах мырза жайма сіздікі неге өйтіп айтасыз, ол деген жалған ғой деп айтушы едім. Соны айтып тұрған болар. Айтпесем, үндемей қалсам, енді өзімнің ақиқатымды дәлелдеу керекпін ғой. Мен ол қызбен мүлдем сөйлесім келмейді, ешқандай хабарға да шыққым келмейді, ол жайлы мүлдем естігім келмейді. Көңілің қайтқан шығар, иә? От көңілің қайтады, да такой степень ана даже адамның жаңағы атын бүйтіп теріп, оған жазуға дейін бір көңілің жоқ болады ғой, сондай көңілім суып кетті. Ақпытта тағы да бір сұрағым жаңағы, жарайды, Аружанмен хабарласпасаңыз да, досыңызбен хабарластыңыз ба деген. Асқармен. Я хабарластым. О, болды. Демек, бір талқыладыңыздар бұл мәселені. Енді өйткені мен жалпы біраз уақыт түсінбей жүрдім жалпы ол жігіттің кім екенін. Содан кейін енді қымбат жарым кім екен деп қызық көріп, әйтеуір бір тауып берді Instagram парақшасын. Сонда бір қарасам стористерде жарайды енді ашық ақиқатты айтатын уақыт келді, бәрің жиналыңдар деп ортаға отырады. Мен шындығымды айтайын, осы уақытқа дейін айта алмай жүрдім. Ертең біз походқа барамыз деген сияқты, бұл жағдайды бір не, жоқ, тиімді пайдаланып жатыр деп айтсам. Неге оны бір әлеуметтік желіде жариялап, өзі келмесе де бұтаға тиіспеңіздер, шөтініш, бәрі жақсы деп неге айтпады? Өйткені ол жаңағы блогер болғанда да жай бір тикток түсіріп жүрген блогер емес та, ол жаңа блогты кәдімгідей жұмыс барысымен ғана жүргізеді, және оларда кәдімгідей өздерінің интертаймент барлығы по плану жүреді, жаймен жай ештеме сала бермейді, басқа. Ну енді бұл өзінің өміріне мүлдем байланысы жоқ. Мен оның өміріне мүлдем байланысым жоқ. Асқар мырза өзі қандай дүниелерді салғысы келіп тұрса да, досына сәлемдеме жібергісі келсе де, анасын туған күнімен құттықтағысы келсе де, оны жасай алмайды дейсіз. Жоқ, енді ондай емес. Енді бұл бағдарламаны мені араластырып, бір ана жақта шулатып, бір ондай адам емес, хайп керек емес, оған үйтіп жаса, бәрін жиналыңдар, мынандай әңгіме бар дейтін адам емес. А. Істеп жатыр ғой, бірақ. Вау. Мүмкін, иә, Бек Сұлтан қалыңыз қалай? Хайп керек емес емес, бұл именно хайп керек оған. Ол осы нәрсен пайдаланып отырды. Сен неге олай айтып отырсың, ол адам танымай жатып оған хайп керек деп? Мен танымаймын ба? Почему ты так говоришь? Хайптың несінде жүрген адамдардың бірі ғой енді. Сен қарасай осы нәрсені тиімді пайдаланып отырды. Бота, біз сені уайымдап, мықты шырылдап отырды. Адамның сыртынан тон пішіп айта бересің. Адамның сыртында наласы сыртында емес ішінде дейді. Адамды танымай жатып, неге сен сыртынан олай айтасың? Ол адам қазір отырып алып, сен сыртынан ешқандай әңгіме айтып жатқан жоқ. Сен осындай әрекетмен оны бір қатты бір жақсы көретініңді білдіріп отқан сияқтысың, шыны керек. Осындай сәрекетмен қорғап, қолпаш жанағындай. Мен айттым, ол менің өте жақын адам, сол үшін қорғаймын, қолпаштай. Өте жақын адам болса, бір сториске шықпай ма, ол постын не қажеттір, хотя б сені ойлап, бұл жерде бәріміз сені ойлап айтып атсақ, сен бізге қарай ақыл отсын. Бота, сізді жақсы көрем, немесе мен сізбен бір болашақ көрем деген емес, жалпы досыма тиіспеңіз, өтініш, арамызда бәрі жақсы, және артық ой жоқ, ол жобада өз махаббатыңыз деуге лайықты деген мүмкін қиын шығар. Білмеймін енді, қазір анды көре жатармыз, және білуімше қазір байланысқа шықты деп жатыр Асқар мырза. Біздің редакциямен, демек, бір көрсететін дүние болады. Бірақ бүгінгі күнді аптаның басын бір жақсы әңгімемен бастайық деп шештік. Сол себепті ортаға Ақерке келсін. Келе ғой. Ақерке ханым біздің сұрағымызды көзімізден ақ байқап қойған сияқты, иә? Иә, сұрағымыз қандай болды, жауабы қандай? Жоқ, сіздер бүйтіп қарады, Ақерке мен бәрі жақсы ма деген сияқты болды да? Иә. Жақсы бәрі, шүкір. Бір көңіл күйің түсіп тұрған сияқты көрінді ме? Жоқ, жаңағы тақырыпқа байланысты кішкене ойланып кеттім да мен де. Қандай ойың? Ботаның тақырыбына қосарым. Енді алты талқыланса, ойымды қосармын. А, ойыңызды қосасы ба, сол кезде. Жарайды, Даниярға байланысты емес пе, жаңағы ойланып кеткеніңіз, бәрі жақсы ма? Өткен жолы жедел сатыда тұрып қалған едіңіздер, сол жайлы айтып беріңіз. Осы жолы қандай кездесулер болды? Осы жолы, қазір шықсын айтып берейік, бірге айтып берейік. Бірден шақыра берейін бе, сағынып қалдыңыз ба? Соңғы рет қашан кездестіңіз? Соңғы рет негізі 3-4 күн алдын кездестік. 3-4 күн көрмедіңіз ба бір-бірлеріңізді? Бірақ байланыстасыз. Байланыстамыз күнде. Үнемі? Үнемі. Күнде қанша рет жазасыз? Күнде 5-6 рет шығар. Бір уақыты жоқ, жаза береміз. Кеше жұп болып, кәдімгі бірге жаңағы референдумға дауыс беруге барған шығарсыз. Барған жоқпыз. Неге? Барған жоқ, мен жұмыстарым. Азаматтық борышын орындамаған жұп онда ортаға шықсын. Келіңіз, Данияр! Керемет, иә, бір қошемет деп қояйық. өте әдемі гүл шоқтары, Данияр, жарайсыз. Мен анау Инстаграмға бір салған болатын, сұрақ жауапқа сізге жақсы көретін гүлдерін дегенге пионы деп жазып қойған ғой негізі. Саламат, рахмет. Өте әдемі гүл ғой, бірақ бұл мен қателесем бе, әлде қателеспеймін бе, осы пионы гүлдері жаңағы қалыңдық жинайтын бір гүл шоқтары болады ғой, лақтыратын. Соның ішіне жинауға болмайды дейді бұл гүлдерді. Жалғыздықтың гүлі дейді бұл. Мен де болған. Қалыңдық гүлім пионы гүлдерінен жиналған. Кімге берді? Мен лақтырған жоқпын. Өзіме қалдырдым. Неге? Тұрмысқа шықсын деді? Жоқ, анам айтты, лақтырмасын. Лақтырма деді ма? Ондайдарым бар ма? Иә, сондай. Мәссаған, мәссаған. Бірақ енді білмеймін, енді сені біреу сенеді, біреу сенбейді, біреу сенбейді, жай ғана гүл. Ондайға сенбейсің ғой өзі? Мен ырымдарға қатты сенбеймін. Енді әр гүлдің бір мағынасы болады дегенге ғой. Даниярға бірдеме бердің? Я негізі тәттілер берген өзін жақсы көретін жейді. И всегда машинасында сондайлар жүреді, мен же қоя бермін. Солай ма? Қайтадан толтырып қояйын, кейін қайтадан өзім жеймін. Өзі толтырып, өзі жейтпейсіз ғой. Данияр, бәрі жақсы ма сізде? Бәрі жақсы. Көңіл күйіңіз орнында ма? Жақсы, иә. Кездесулер болып жатыр, бірақ соңғысы 3-4 күн бұрын дейді. 3-4 күн бұрын, да. Оған себеп не болды? Оған себеп менде жұмыстар көп кетті да қазір. Сіз диджей едіңіз ғой? Иә. О, яғни жаз басталды, жаңағы клубтық сезон, Қапшағай емес қазір, Қонаев қаласы. Керемет, сіз қазір сол басқа қалада жұмыс істеп жатсыз, түсінгенім бойынша? Получается, контракттар жасап жатыр қазір соны. О, демек енді қазір ақша табатын уақыт дейді ғой. Ақырки оған еркелеп жүрген жоқ па? Сағындым, келмей кеттің, көңіл бөлмей кеттің. Жоқ, кішкене болады ондайда. Кішкене бар ма? Ендеше қазір ақырке өзі бөлісіп кететін шығар. Әуелі біз екеуінің дайындаған видеосына кезек берейік. Менің ойымша бар ғой, барлығы осындай суреттерден басталады әлеуметтік желіде. Негізі, бір видео түсіріп, бір ондай уақытымыз болған жоқ. Менде барлық жиналған видеолардың құрастырып бір видео шығарған түрім ғой. Негізі, бір видео түсіруге бір күні арнап кездеспекші болғанбыз. Жұмыстармен болмай қалды. Керемет. Енді мен ойлаймын да, Данияр, жаңағы ақыркеден де сұрап жатырмын эфирге дейін. Не деген романтика деймде, үлкен би, жаңағы алаңы, бәрі билеп жатыр. Сен диджейсің, жаңағы музыканың ритмін ұстап тұрған. Ол саған қарап билейді, сен оған қарап ойнайсың. Күшті ғой, онда неге болмады? Жоқ, болады, құдай қаласа. Болады, әлі болады, неге әлі болған жоқ ма? Бардың ба жұмыс орында жалпы? Болғамын ғой, сол сменің күні барғамын жұмысына. Сол кезде болғамын. Кәдімгі күшті диджей бекен, Тиеста сияқты ойнайды. Жақсы ойнайды, өте жақсы ойнайды. Өте жақсы ойнайды. Сіз қалай музыканы өзіңіз құрастырасыз ба? Әр түрлі жаңа композициялардан жоқ әлде енді белгілі бір жаңағы болады ғой бізде ауылдың дискотекасында. Бір ән бітіп бара жатқан кезде астына екінші әнді тығып жібердім. Сол ғана ғой. Жоқ, мен негізі өзім 6-7 ремиксім бар, өзім музыка жазам. Кәдімгі Иманбек сияқты ремикс жасайсыз? Иә, ремикс жасаймын. Бірақ менікі более андай клубный, да? Сөйтті. Жалпы, мысалы, міне осындай болсам жаман емес деген сияқты. Осы күшті бір көрсеткіштер көрсетіп жатыр деген сияқты бір диджей бар ма? Бір бағыт ретінде бір қарап отырмын. Топ 3 мысалы. Алматта ма? Әлемде негізі бірінші орын мен Куентина деген диджейға беретін едім. Ол мықты диджей. Содан кейін Кевин Харрис деген бар. И үшінші Армин Ван Бюрен. Осы үшеуі негізі легендар. Армин Ван Бюрен. Үшеуінің біреуін ғана таниды екен. Мен үшеуінің де танымайды екен. Армин Ван Бюрен. Жоқ, танымаймын. Тиестаны танимын. Үшеуін танымайды екен. Кевин Харристі танисыз. Иманбекті танимын. Кевин Харрис деген негізі тоже мықты мировой диджейлардың бірі ғой негізі. Ана Харристың ұры ғой. Келвин аты. Харристың ұры. Сөйтіп енді жаңағы бір білмеймін, диджей деген өте сондай бір айтқанда кәдімгі ауыз толтырып айтарлықтай, бірақ енді нақты қандай жұмыс екенін түсіндіріп берші десе, кәдімгі бір түсіндіруге қиынырақ келетін бір жұмыс түрі ғой. Мысалы, осы студияға, мысалы, домбырашы болсаңыз, өнер көрсетіп беріңіз десем, домбырамен кәдімгі бір күй шертіп бересіз. Ән айтып бер десем, онда ән шырқайсыз. Диджейсіз. өнеріңізді тамашалайық десем, не істеуіңіз керек? Келесінде құдай қаласа көрсем деп ойлаймын. А, бола ма студияда істеуге? Иә, мен негізі алып келем, өзімнің аппаратурамда қосылуға болады негізі. Онда былай жасайықшы, келесі жолы онда Данияр келген кезде жаңағы өзіңіздің құрал жабдықтарыңызды алып келіп, білмеймін, ақеркеге кішігірім диджей деген не екенін мастер-класс, яғни шығармашылық сынып қалай істеу керек, не істеу керек, жаңағы артықшылықтары мен қиыншылықтары және бір қыр-сыры, соны бір үйретіп бере аласыз ғой? О, болды, онда күтеміз келесі эфирді. Сөйтіп енді ақерке, сен бардым дейсің жұмыс орныма. Клубқа бардың е? Клуб емес, лаунж барғым. Лаунж? Иә, клуб емес, тамақтанатын жер, бір лаунж бар. Атын айтпай қойын, енді не кетпесін. Сол жерге бардым, а клубқа бармаған. Лаунж барда диджейлер ойнай ма? Ойнайды ғой, иә. Ондайда бар ма? Иә, ойнайды. Қазір Алматыда клуб дегенде лаунж бар көп қой негізі клубтан қарағанда. Соны лаунж барға диджей барды көп шақырады негізі. Бірақ кәдімгі музыка сол клубтағыдай. Иә, ол жерде бірақ ешкім билемейді, ол жерде қалайса вот кішкене андай припати дейді ғой, настроение адамдар настроениесін көтеріп отырады. Жаңағы бір көңіл күй сыйлайтын ритм. Түсінікті. Сол жерде болдым, иә, ал клубта выступать еткен кезде барған жоқпын. Енді ақерке айтып жатыр ғой, қазір мысалы жұмысқа деген тапсырысы көбейіп кетті, кездесуге уақыт жоқ деп еркелеп жатыр ма? Бір жағынан негізі еркелеп атыр дегісі де болады. Бір жағынан енді мен жағынан да кішкене дұрыс бойымыз бұл қалды. Кішкене 3-4 күн кете салмадық жұмыс бабымен. Енді қазір бірге алып жүрге негізі етейін деп атқанбыз. Екеуі кәдімгідей бір айранда үйіп отыр. Менің ешқандай сұрағым жоқ сендерде болмаса. О, Даниярдың сұрағы бар екен. Даниярдың сұрағы дайын тұр, әсіресе енді ақеркеге қояма, жоғайлы Даниярға қояма. Даниярдың жағдайын негізімен түсінем. Бір жағынан ақерке үнемі Даниярға тиісіп отыратын қатысушылардың бірі. Ашты сұрақ қояйын десе, Данияр деген жан досы. Сондықтан Данияр қандай шешім қабылдайды екен жарнамадан кейін алыстамыз. Ортада Данияр мен ақерке отыр, қатысушылар арасынан Данияр мен сұрақ қоям дейді, көрейік, ашшы сұрақ қоям екен, жоғалды Данияр досым деп жұмыс артар ма екен? Дос болған соң тік сұраймыз ғой, енді Даниярды бірінші күн білмеймін, бауырым, бірақ та сен көзінің бір мұң ба, энергиян жоқ па соны көржім. Сен жалпы ойын ойнау жүрсен, бұл қыз сен сезіммен ойнау жүрген жоқ па деген сұрақ қой. Ол бірінші сұрақ, тағы да үш сұрақ бар десене. Тағы үшеу бар ма? Мәссаған. Шөуіне сұрады қойыпса, шөуіне сұрады қойып. Жоқ, сен бір-бірмен байланысқан сұрақтар қой деймін. Жоқ, ода емес, просто жұмыс көп болғаннан кейін кішкене шаршау жүрмін, орыс солда бар шығар, деп ойлаймын өзім. Жоқ, өйткені мен өткен эфирде айтатым, ақеркеде екі бір варианты бар бұл жігітпен. Либо алатты сөндіріп тастайды бұл баланы, либо жандырады деген. И қазіргі сәтте мен сөніп тұрған Даниярды көріп тұрмын бар ғой. Ақерке саған да сұрақ жалпы. Өрт сөндіруші ақерке. А, міне? Иә. Неге сөндіресің? Дұрыс көрмейді екенсіз негізі. Білмеймін, досың күшті болып жүр ғой. Иә. Мен ойымша просто ара қатынаста, енді даке мен ойымша қанша білем, за здоровое отношение дейміз ғой, сондай отношенияға. Тактичный отношение көрсетіп жатыр ма ақерке саған? Шын айтшы? Тиіссе айт. Жоқ, бізде андай бір токсичный бір мінез көрсету ондай болып жатқан жоқ. Бір ұнамаған нәрсемізді тіке айтып, тіке шеше алатын адамбыз ғой, енді 15-16 жастағы кішкентай қыздар емеспіз. Сол сияқты айтып шешеміз, және бәрі жақсы. Енді ақырғы сұрағым, өткен эфирде бізге қатты сөйлеген білесің өзіңдеке, Мариямға тиісіп сөйлеген. Жалпы болашақ өмірде саған осындай мәселелер бір кедергісін білдіре ма деген сұрақ қой, келтіре ма деген секілді. Либо сендер оны талқыладыңдар ма? Ну, мысалы, енді болашақта жарайды сен даже әйелің болып тұрған кезде, бір сен жан досын әйеліне солай қатты сөйлеп, бір жоқ қылып, бір жер қылыптайтын бір әңгімелерге. Сен қалай көзқарасын, қалай шешесін ол мәселені? Мен сол күн негізі олмен сөйлескем. Түсіндіргем, то, что олай кішкен болмайды. Олай жасауға болмайды деп түсіндіргем. Сіз түсіндіңіз ба, ақерке? Түсіндім. Түсіндім дейді. Ақбота неге мүлдем орынсыз сұрақ деп отырсыз? Мүлдем орынсыз сұрақ сияқты Даниярдың тарапынан, себебі ақеркені осы күнге дейін қаншама тақырыпта өзін ойын осылай ашық айтып жүрген қыз. Ол әр айтқан пікір сайын үйге барып сөйлесе бермейді. Ол білді ақеркенің қандай қыз. Қай жерім орынсыз? сұрағыңыз. Сұрағыңыз. Болашақта, мысалы, біз төртеуміз отырып, маған әйелі солай атылып отса, оның көзқарасын сұрап отырмын мен. Қай жер дұрыс емес? Негіз дос екендерін ұмыт кеттім де, бірақ деген Ақеркенің қандай екенін білесің ғой деп жатырмын. Әр айтқан пікір үшін үйге барып сөйлесе бермейді ғой. Ақеркенің ашық тік айтатынын біледі. Әр айтқан пікір үшін сен мұнда тік айтып жүріп, келе жолы айтып айтпаймын. Жоқ, ол мен досым емес, бауырым емес болса, ол сенің орынды сөзің. Бірақ та сен мұт кеттің өйді, мен бауырым. Мен білмеймін ғой, сенің жаныңда мен мұна жігітті ваше көрмеймін. Бейтіп дос болып жүргендерін сол үшін сонда сұрақ қойдым болды. Көрмейсің, сен біздің қасымызда жүрген. Жоқ, қарашы, мен досым сол үшін сонда сұрақ қойдым. Сен досыңдайда? Олай емес, оны былай қойдым. Очень смешно, өте күлкілі, молодец, өте жақсы пікір айттың, Данияр Сафин. Бұл сұрақты былай қойдым. Саған сыртқы пікір әсер ете ме? Мысалы, ертең күні екеуінің араларында бәрі дұрыс болып кетіп жатқан кезде, мысалы, Данияр тұрады да саған айтады, «Что-то Ақеркең несі ауыр, қалай жадап жүрсің?» деген сияқты әңгіме кетеді. Сол кезде сенің ойың қандай болады, өзіңнің бауырыңнан сондай әңгіме естіген? Сол кезде енді қалай айтса болады. Негізі мен сол эфирді көрген кезде мен сразу Ақеркеге хабарласқан болатын. Айттым, то что істеуге болмайды, өйткені Даник мен жақын адамым. Ертең арада, чтобы біз бір солда отыра алатындай болайық дедім да, ертең ондай не хочу, чтобы... Досымның арасына, досым екеуміздің арамызға кәдімгі іріткі салма деп ескертіп айтты. Шәке, былай айта кетейінші, мәселе Ақеркен сөзінде ол маған қатысты емес, негізі, ол жарайды мені сыйламай тұрған өзінде, ол Даниярға деген сыйластығыз неуважение показывает. Мен пікірім сондай жалпы. Мысалы, мен досым келіп, қатты мен әйеліме сөйлеп тұрса, ол мен қызымды емес, ол мені сыйламай тұрған секілді болып тұрады. Жоқ, сонда, Данияр, сендер отырып, ашты пікірді басқа адамға айталады екен, сендерді басқа адам сендерге ашты пікір айтамайды. Мен айтпа деп тұрған жоқпын, бота. Мен дос баламның бауырын пікірін сұрап отырмын. А мне, допустим, нравится то, что Ақерке өзінің ойын, білмейм, ой, Данияр оның досы ғой деп өтірік айтпай, өз ойын тік қалай ол ойлайды, солай айтқаны. Негізі оның шыншылдығы ұнайды мысалға. Жоқ, сендер қызықсындарда... Жоқ, в этом такого, если она говорит то, что она... Мен былай айтайын, егерім саған тік, прямо говорить, орны болады әрбір нәрсенің. Вообще, болашақта жарайды, мынау даже сол жыл орынды болса да, ол бірлез айтты ма, келесі жыл орынсыз айту мүмкін. Сол себептен сонда сұрақ қойылды. Я, бірақ та сол кезде ол орынды айтты, және де Ақеркені, я сколько замечаю, всегда орынды кезде орынды сөз айтады мысалға. Орынсыз бірдене, бетмен адамға шауып кетіп, ондай оның жоқ, қалай ойлайды, солай өз ойын жеткізеді. Че в этом такого? Сіздер де, мысалға, пікір айтасыздар, ашы, білмейм, ты, допустим, наверное, смотришь, ой, мынау мен досым ренжітіп алмайын, өз ойымды дұрыс жеткізбейін дегенде, жылы жеткізейін дегенде, а Ақерке дұрыс айтады, қалай ойлайды, солай айтады. Жай қатты пікірді айтқан, ара қатынасқа әсерін бермей ме деген сұрақты қойып отырмын. Біз бәріміздің құқығымыз бар қатты айтқанға. Бірақ та ара қатынаста осындай мәселелер туындамай ма деген сұрақ болды ғой. Маған дейінгі келем деген кездегі эфирлердің бәрін көріп келген, ештеңе әсер етіп атқан жоқ, біздің ара қатынасқа тфай-тфай бәрі жақсы. Және етпейді де деп ойлаймын. Нақты кетсек бола ма? Данияр, шынымен де сізбен кездесулер кезінде нақты, мысалы, былай-былай болашақта жасама, мынаны-мынаны жасауға болмайды, мынаумен былай сөйлесуге болмайды, былай сөйлесу керек, былай ескертпесем бүйтіп жасама деген сияқты жаңағы нұсқауларын береме, шынымен жоқ, әлде сіз өйткені я деген кезде бір бірінші естіп сонген қазір ядеу керек деген сияқты. Жоқ, ондай емес. Бұлай жүруім керек, сен бұлай отыруым керек, бұлай сөйлеуім керек деген онда әңгіме болмайды. Бірақ эфирді көргенен кейін бір дұрыс емес, қаттырақ айтып қойған жерлеріме айтады, кішкене ақырындау айта берсе еш деген сияқты, я әңгімелер болады. Ертең Даниярмен бәрібір бір дастархан, ол әңгіме болды. Отырамыз ғой, ертең араласамыз ғой деген сияқты. Бет көрсететін адам болғандықтан мен айттым, мен Мариямды немесе Даниярды сондай деп айтқан жоқпын. Сол пікір өздеріңізге қалай тиеді деген мақсатпен айттым дедім. И сосын арғырай нормаль сөйлесіп шеше алдық. Енді, мысалы, қараш, бұл сұрақтың Данияр жеткізе алмай жатыр ғой, жарайды, енді өзіңізге жеткізуге тырысайын, Данияр. Мысалы, елестетіңіз, Мәриям, Данияр Сафин, сіз және Ақерке бір дастарханда отырсыз. Тағы да бір Ақеркені ашуландырып жіберетін бір тақырып қозғалып кетті. Агерке алдыда, мысалы, Даниярға бетің бар, көзің бар демей, айғайлап ұрса бастады. Яғни, қатты-қатты айтып бастады. Өйткені ол эмоционалды адам, ол лап ете қалды. Сіз түсінесіз. Ол қазір лап ете қалды, бір 5 минуттан кейін басылады, содан кейін 6 минуттан кейін Данияр кешір деп кешірімін сұрайды. Сіз оны түсінесіз, сол себептен демей отырсыз. Бірақ Данияр бүйтіп стольды бір ұратты айтады. Данияр, бірдеме істейсің бе, қатынмен істемейсің бе деп айтады. Сонда не дейді? Не дейді Даниярдың досы Данияр? Не дейді? Негізі бай, қиын сұрақ екен, ол моментті көру керек та, сол үшін. Енді өйткені Даниярдың меңзеп отырғаны сол ғой. Яғни, мен қоғамда отырған кезде, сен мен отырған кезде, қызымның қасында отырған кезде, сенің қызың шекаралардан асып маған қоғамдық орында кәдімгі түр көрсетіп бастаса, онда мен сенен сұрайым, Данияр, қызыңнан емес. Істейсің ба бірдеме, істемейсің бе деп. Өйткені сен ер азаматсың. Мен матриархатқа сенбеймін деп отыр сол себепті. Сондықтан сенің жауабың өте қымбат Данияр үшін деп ойлаймын. Ол кезде енді сол моментте тоқтатқызам, любой моментте. Өйткені мен айттым, соны қалай, мысалы, Ақерке жаным ұрыспаш деген сияқты ма, жоқ, отыр дедім мен саған, тыныш деген сияқты. Солай. Сен ондайды көтере алар ма едің, Ақерке? Енді айтып жатырмын ғой, менің жекеме өтіп қаттырақ сөйлесе, мен жоқ, бәрібір ответка болады. Бәрібір, тоқтамайсыз. Егер шынымен менің жеке басыма қаттырақ тесіп, маған ұнамайтын әңгімелерді айтса, мен өзім аузым бар ғой. Я айтқанын тыңдайтын шығармын, қатты кетпейтін шығармын, бірақ айтатын сөзімді айтамын. Бірақ дегеніне шағып аламын дейсің. Әрине. Енді бұны қалай шешу керек, Данияр? Өзің қалай мысалы? Білмеймін, мен де Даниярды түсінбей отырған, менің досым ғой, болды, мен айта берем қызына деген сияқты мен қарым-қатынасты көріп отырмын сенен. Егер сен де өзің сол рамканы сақтасаң, мен айта берем де отырған, мен досымның ол ойын сенің алдында ойын бірге отырмын. Сен өзіңнің рамкаңды сақтасаң, мен өзімнің рамкамды сақтаймын, болды. Сен тарапынан бір рамкалар шықты ма? Жалпы мен мына жерде ойлап отырмын да, жаңа Шахкер мырзасы айтып отырсыз. Бір дастарханда осылай ашуым шығарған кезде, мен ойымша, о жерде жігіт мысымен басалмаған қызды көріп тұрмен. Если мысы басып тұрса, жігіттің ол ешқашан басқа адамға атылмайды. Еткені, жоқ, ол мәселе мен мына жердегі арақатас, вообще болашақта осындай әңгімелер болса, вообще ер жігіт пен қыз жігіттің әңгімесін айтып отырмын мен. Осындай заманауи сәттерде мен ойымша, қыз вообще жігіт разрешение беріп бар атыл демегенше, вообще негізі ол мәселелерде жігіт өз ашу айту керек деп ойлаймын мен. Данияр, сенің пікірің қызды басып тастау, жігіт разрешение беру керек, жігіттің мысы иә. Онда емес, егер қыз бала жақсы көріп тұрса, қыз бала сыйлайды. Ол өзінен атап жасамайды, жақсы көретін адамның достарын сыйлайды. Мәселе сыйластықта, жақсы көргендікте. Мен білетін достың арасында, осы екі достың арасында андай не сызат түседі. Осындай қыздар құртады, екі досты ұрыстырып қояды. Мен саған сұрақ қойым керек, сен болашақта жалпы достарымен. Тоқташ, мен саған сұрақ қойым керек Даниярға. Жалпы болашақта сен достарымен ара қатынас үзгің келе ме? Жоқ, мен түсінбей отырмын да, қазір білмеймін, кешірім өтінемін. Достардың арасында сызат түседі, сен әйелің, балаларының анасы, оның арасында түсет деп ойламайсыңдар ма? Неужели вы так туго размышляете? Жоқ, мен ойлаймын, сенің... Мысалы, достарға туып бермейді ғой, соншалықты заманауи болып кеттіңдер ме не? Заманауилықты несіне қосып отырсыз, мен вообще басқа нәрсе. Мейлі, сен әйелің болсын, кім болсын, сен досыңмен араласасың, не әйелім таңдауым керек деп, ел жұрттың бәрінен отказ беріп тастауым керек пе не? Мен таңдау қойған жоқпын, таңдауды қойып жатқан адамдарға айтып жатырмын. Сендер қызсыздан яқта әйгерінде отырып айтып отыр осы теманы. Жанғали, давай агрессиясыз. Я не поняла, почему вы из-за Акерке, почему вы делаете какую-то... Сен қыздардың қанына кіріватсыңда мына жерде, қыздар андай-мындай, қыздардың бір ой санасын жеткізіватсыңда мына жерге. Ол керек емес, бірақ еркекше көз қараспен қараса сен ситуацияға. Менің балаларыма, менің артына кейін болашақта балаларыма досым кеп, менің ана болмайды. Менің әйелім қашанда ол менің әйелім болса. Мысалға да өліп жарудың қажет жоқ екеуін олай. Қараса кенже осы неде? Әлеуметтік жағдайда осындай нәрселер өте көп болып отыр. Менің мысалға досым бар, кез екеуміз араласпаймыз әйелінің кесірінен мысалға да. Екеуміз кішкентай кезден араласып келе жатқан досым мысалға. Мен әйеліне қарап сөйлеген жоқпын мысалға да, ештеңе деген жоқпын. Әйелің личный неприязіні бар маған деген болды. Егер де сондай жағдай туындаса, кінәлімен әйелден немесе досынан емес, бірінші адам өзінен іздеу керек. Мен лично өзінен іздеу керек. Мен досыммен ғана араласам болды, әйелі керек емес оның. Я не понимаю, почему... Сіз өзіңізден іздеңіз онда, Жанғали мырза. Мен өзімден ене істеймін, тағы да айтамын. Әйелінің арасына түсіп бір екілшін туындап жатса, мен сұрақты өзіме қойын. Қуа өрмей кетесің, вообще басқа нәрсені айтып кетпесің. Я умные вещи говорю просто. Какой умный сен? Умные нәрсені айтып тұрған жоқсың мына жерде. Я не понимаю, ақеркеден почему вы постоянно бір истеричка қылдырып шығарасыздар, да? Она очень спокойная. Кім бір... Бұлай отырып-отырып ол жұп, өзімен өзі ұрсылдап ет сияқты болып қамайды бұл жерде ваше ақерке туралы тема қозғалған жоқ. Бұл жерде дос арағатынас туралы әңгіме кетіп атыр негізі, дұрыстап тыңдасаңдыршы. Я говорю про ақерке же идет тема. Әйгерім, сізге сұрақ қойсам бола ма? Жаңа айтып отырсыз, маған ақерке тік нық сөйлейтін ұнайды деп отырсыз, иә? Сіз неге олай сөйлемейсіз? Қашан мен тік нық сөйлемеді. Жоқ, енді айтасың, маған ұнайды дейсің. Мен солай сөйлеймін. Жоқ, сен олай сөйлей алмайсың ақерке секілді. Ал қашан мен өтірік айтып, қашан мен өтірік айтып. Сен неге олай сөйлемейсің, өйткені сен білесің. Жігіттің жүрегін қалай жаулап алу керек екен, сен білесің. Соны айтсам, сыйлайсың жігітті. Сол үшін сен қатты сөйлемейсің ақерке секілді. Кішкене ойланып сөйлейсің, соны айтқым келіп отыр. Мен болмысым сондай. Ал ақерке ол басқа қыз. Ол міндетті түрде мен сияқты болу керек емес. Білмеймін, оның өзіне бір... өзіне тән қасиеттері бар, маған ол ұнайды. Мен басқа болсам да, мен оның шыншылдығын бәрін мен жақсы көрем мысалға. Мысалы, негізі мен айтсам бола ма? Айтыңыз, иә. Негізі былай қарағанда, жаңағы мысалы бәрін айтып отқан енді орынды ғой негізі. Ертең арақатынас бұзылады, мысалы әйелдер. Ол кезде негізі қазірден бастап ақырындап воспитать етуге болады любой адамды. Мысалы, ол адам басында сондай болып жатса, бір-екі айтқаннан кейін, бір-екі істен кейін ол ондай нәрсені қояды деп ойлаймын. Ал сіз тек қана әйеліңізді ғана тәрбиелейсіз бе, яғни қасыңыздағы жұбыңызды ғана тәрбиелейсіз бе, жоқ әлде айналаңыздағы достарыңызды да бір бағыттап қоясыз ба? Мысалы, тек қана ертең жарыңыз ақерке болса, тек қана ақеркеге айтасыз ба, Даниярға үйтіп сөйлеме, Ерланға бүйтіп сөйлеме, анаған бүйтіп қара деген сияқты. Жоқ әлде достарыңызға да айтасыз ба? Ақерке ашуланған кезде достар қандай пікірлерің болса да өздеріңде сақтағандарың жөн. Өйткені мен нәтижелеріне сонген жауап бермеймін деген сияқты. Негізі сол екіншісі дұрыс деп ойлаймын. Өйткені достарыңызға да айтасыз. Өйткені бір ауыз айтып көріп. Дәл сондай мәселеде мен шын айтқанда енді білмеймін болашақта не болады екен. Бірақ та тек қана жеке кездесу таңдаймын Даниярмен. Ондай әңгімені естісең. Онда яғни Данияр келіп, ақерке сізді жақтырмай жүр десе, онда болды, онда ақеркені қажет емес, екеуміз жеке кездесек, өмірі үйіңе де бармай қойдым, қыздың қолынан шай да ішпей қойдым. Дәл сондай таңдау, иә. Яғни, білмеймін, ақерке жүрген жерде қасыңнан табылмай қояйын, одан да біз жеке жүрейік сізбен. Иә, дәл сондай таңдау. Десе, жүрегіңіз қан жыламай ма? Қан жылайды, негізінде. Не істейсіз енді? Ол уақытқа дейін ол моментке апармаймын ондай нәрсені. Өйткені в любом случае ол сөйлесу керек любой моментте. Екі адамды негізі қосуға болады. Бірақ енді бұл жағдайға мысалы әртүрлі философиядан қарауға болады ғой. Иә, бір жағынан мысалы сіздің таңдауыңызды сыйламаған досыңыз. Яғни сіздің таңдауыңыз ғой енді ақерке. Сіздің таңдауыңызды сыйламаған досыңыз. Екінші философиядан қарап көрсек, яғни бәленбай жыл бірге жолдарды жүріп өтіп, бір бөлкен анды бөліп жеп, талай қиындықтарды бірге кешіріп, бір-бірлеріңді кәдімгі сүйрелеп шыққан екі дос, болмашы бір ерке қыз үшін сол достығын тоқтатама деген сияқты да философия болуында. Сізге қайсысы жақын? Негізі ол байвод, ол моментте. В любом случае, негізі жақын досым. Ол бірінші орында тұрады, любой моментте. Бірінші досың, сонымен қыз. Бірінші досың, сонымен қыз. Аха, түсінікті. Яғни, бірінші атана, отбасы, досың, сонымен әйелің. Үшінші орын. Ақерке үшінші орын. Ақеркеден дегенде, жылы жеткізен дегенде, ақерке дұрыс айтады, қалай ойлайды, солай айтады. Жай қатты пікірді айтқан, арақатынасқа әсерін бермей ме деген сұрақты қойып отырмын. Біз бәріміздің құқығымыз бар қатты айтқанға. Бірақ та арақатынаста осындай мәселелер туындамай ма деген сұрақ болды ғой. Маған дейінгі келем деген кездегі эфирлердің бәрін көріп келген, ештеңе әсер етіп жатқан жоқ, біздің арақатынасқа тфай-тфай бәрі жақсы. Және етпейді де деп ойлаймын. Нақтыла кетсек бола ма? Данияр, шынымен де сізбен кездесулер кезінде нақты мысалы былай болашақта жасама, мынаны жасауға болмайды, мынаумен былай сөйлесуге болмайды, былай сөйлесу керек, былай ескертпесең бүйтіп жасама деген сияқты жаңағы нұсқауларын бере ме шынымен жоқ әлде сіз өйткені я деген кезде бір бірінші естіп соңын қазір я деу керек деген сияқты я жоқ ондай емес былай жүруің керек сен былай отыруың керек былай сөйлеуің керек деген ондай әңгіме болмайды бірақ эфирді көргеннен кейін бір дұрыс емес қаттырақ айтып қойған жерлеріме айтады кішкене ақырындау айта берсе еш деген сияқты я әңгімелер болады ертең Даниярмен бәрібір бір дастархан ол әңгіме болды отырамыз ғой ертең араласамыз ғой деген сияқты бет көрсететін адам болғандықтан мен айттым мен Мариямды немесе Даниярды сондай деп айтқан жоқпын сол пікір өздеріңізге қалай тиеді деген мақсатпен айттым дедім. И сосын ары қарай нормаль сөйлесіп шеше алдық. Енді мысалы қараш, бұл сұрақтың Данияр жеткізе алмай жатыр ғой, жарайды, енді өзіңізге жеткізуге тырысайын, иә, Данияр. Мысалы елестетіңіз, Мәриям, Данияр Сафин, сіз және Ақерке бір дастарханда отырсыз. Тағы да бір Ақеркені ашуландырып жіберетін бір тақырып қозғалып кетті. Ақерке алдыда мысалы Даниярға бетің бар, көзің бар демей, айғайлап ұрса бастады. Яғни қатты-қатты айтып бастады. Өйткені ол эмоционалды адам, ол лап ете қалды. Сіз түсінесіз. Ол қазір лап ете қалды, бір 5 минуттан кейін басылады, содан кейін 6 минуттан кейін Данияр кешір деп кешірімін сұрайды. Сіз оны түсінесіз, сол себептен демей отырсыз. Бірақ Данияр бүйтіп столды бір ұратта айтады. Данияр бірдеме істейсің бе, қатынмен істемейсің бе деп айтады. Сонда не дейді? Не дейді Даниярдың досы Данияр? Не дейді? Негізі бай, қиын сұрақ екен, ол моментті көру керек та сол. Енді өйткені Даниярдың меңзеп отырғаны сол ғой. Яғни мен қоғамда отырған кезде, сен мен отырған кезде, қызымның қасында отырған кезде, сенің қызың шекаралардан асып маған қоғамдық орында кәдімгі түр көрсетіп бастаса, онда мен сенен сұрайым, Данияр, қызыңнан емес. Істейсің ба бірдеме, істемейсің бе деп. Өйткені сен ер азаматсың. Мен матриархатқа сенбеймін деп отыр сол себепті. Сондықтан сенің жауабың өте қымбат Данияр үшін деп ойлаймын. Ол кезде енді сол моментте тоқтатқызам, любой моментте. Өйткені мен айттым, Ақеркеге айтылған. Соны қалай? Мысалы, Ақерке жаным ұрыспаш деген сияқты ма? Отыр дедім мен саған. Тыныш деген сияқты. Солай. Сен ондайды көтере алар ма едің, Ақерке? Енді айтып жатыр ғой, менің жекеме өтіп қаттырақ сөйлесе, мен жоқ бәрібір ответка болады. Бәрібір, тоқтамайсың. Егер шынымен менің жеке басыма қаттырақ тиісіп, маған ұнамайтын әңгімелерді айтса, менің өзім аузым бар ғой. Я айтқанын тыңдайтын шығармын, қатты кетпейтін шығармын, бірақ айтатын сөзімді айтамын. Бірақ дегенмен шағып аламын дейсің. Әрине. Енді бұны қалай шешу керек, Данияр? Өзің қалай, мысалы? Білмеймін, мен де Даниярды түсінбей отырған, менің досым ғой, болды, мен айта берем қызына деген сияқты мен қарым-қатынасты көріп отырмын сенен. Егер сен де өзің сол рамканы сақтасаң, айта берем деп отырған, мен досымның ойын сенің алдында, ойын біліп деп отырған. Сен өзіңнің рамкаңды сақтасаң, мен өзімнің рамкамды сақтайым, болды. Сен тарапынан бір рамкалар шықты ма? Жалпы мен мына жерде ойлап отырмын да, жаңа Шахкер мырзасы айтып отырсыз. Бір дастарханда осылай ашуым шығарған кезде мен ойымша, о жерде жігіт мысымен басалмаған қызды көріп тұр мен. Если мысы басып тұрса жігіттің, ол ешқашан басқа адамға атылмайды. Өйткені, жоқ, ол мәселе мен мына жердегі арақатынас, вообще болашақта осындай әңгімелер болса, вообще ер жігіт пен қыз жігіттің әңгімесін айтып отырмын мен. Осындай заманауи сәттерде мен ойымша, қыз вообще жігіт решение беріп бар атыл демегенше, вообще негізі ол мәселелерде жігіт өз ашу айту керек деп ойлаймын мен. Данияр, сенің пікірің қызды басып тастау, жігіт решение беру керек, жігіттің мысы иә. Онда емес, егер қыз бала жақсы көріп тұрса, қыз бала сыйлайды. Ол өзінен атап жасамайды, жақсы көретін адамның достарын ол сыйлайды. Мәселе сыйластықта, жақсы көргендікте. Мен білетін дос арасынан, осы екі достың арасынан андай нетсізат түседі. Осындай қыздар құртады екі досты, ұрыстырып қояды. Мысалы, сұрақ қойым көреді сен, болашақта жалпы достарымен... Тоқташ, мысалы, сұрақ қойым көреді Даниярға. Жалпы болашақта сен достарымен араға қатынасы үзгің келе ме? Жоқ, мен түсінбей отырмын да, қазір білмейді, кешірім өтінемін. Достардың арасына сызат түседі, сен әйелің, балаларының анасы, оның арасында түсет деп ойламайсыңдар ма? Неужели вы так туго размышляете? Жоқ, мен ойлаймын, сенің... Мысалы, досенің қатырастары келеді, соншалқы заманауи болып кеттіңдер ме не? Заманауилықты несіне қосып отырсыз, мен вообще басқа нәрсе. Мейлі сен әйелің болсын, кім болсын, сен досыңмен араласасың, не әйелім таңдауым керек деп ел жұрттың бәрінен отказ беріп тастауым керек пе не? Мен таңдау қойған жоқпын, таңдауды қойып жатқан адамдарға айтып жатырмын. Сендер қызсыздан нақты әйгерімде отырып айтып отыр осы теманы. Жанғали, давай агрессиясыз. Я не поняла, почему вы из-за кырки, почему вы делаете какую-то истерию? Ол керек емес, бірақ еркекше көз қараспен қараса сен ситуацияға. Менің балаларыма, менің артыма кейін болашақта балаларыма досым кеп, мені ана болмайды. Менің әйелім қашанда ол менің әйелім болса. Мысалға да өліп жарудың қажеті жоқ екеуін олай. Қараса кенже осы неде? Әлеуметтік жағдайда осындай нәрселер өте көп болып отыр. Менің мысалға досым бар кез екеуміз араласпаймыз әйелінің кесірінен. Мысалға да екеуміз кішкентай кезден араласып келе жатқан досым мысалға. Мен әйеліне қарап сөйлеген жоқпын мысалға да, ештеңе деген жоқпын. Әйелің личный неприязні бар маған деген болды. Егер де сондай жағдай туындаса кінәні әйелден немесе досынан емес, бірінші адам өзінен іздеу керек. Мен лично өзімнен іздеуім керек. Мен досыммен ғана араласам болды, әйелі керек емес оның. Я не понимаю, почему... Сіз өзіңізден іздеңіз онда, Жанғали Мырза. Мен өзімден емес деймін, мысалы, тағыда айтамын. Әйелінің арасына түсіп бір екіншің туындап жатса, мен сұрақты өзіме қойым. Қуа өрме, кенжесі, ваше басқа нәрсені айтып бермесен. Я умные вещи говорю просто. Какой умный сен? Умные нәрсені айтып тұрған жоқсың мына жерде. Я не понимаю, ақыркеден, почему вы постоянно бір истеричка қылдырып шығарасыздар, да? Она очень спокойная. Кімін бір... Бұлай отырып-отырып ол жып, өзімен өзі ұрсылдап бетсе ақты болып қалмайды ғой. Әйгерім, бұл жерде ваше ақырке туралы тема қозғалған жоқ. Бұл жерде дос арақатынасы туралы әңгіме кетіп атыр, негізі дұрыстап тыңдасаңыз. Я говорю про ақырке же идет тема. Әйгерім, сізге сұрақ қойсам бола ма? Жаңа айтып отырсыз, маған ақырке тік нық сөйлейтін ұнайды деп отырсыз, иә? Сіз неге олай сөйлемейсіз? Қашан мен тік нық сөйлемедім. Жоқ, енді айтасың, маған ұнайды дейсің. Мен солай сөйлеймін. Ал қашан мен өтірік айттым. Сен неге олай сөйлемейсің, өйткені сен білесің. Жігіттің жүрегін қалай жаулап алу керек екенін сен білесің. Соны айтсам, сыйлайсың жігітті. Сол үшін сен қатты сөйлемейсің ақырке секілді. Кішкене ойланып сөйлейсің. Соны айтқым келіп отыр. Мен болмысым сондай. Ал ақырке ол басқа қыз. Ол міндетті түрде мен сияқты болу керек емес. Білмеймін, он өзіне бір өзіне тән қасиеттері бар, маған ол ұнайды. Мен басқа болсам да, мен оның шыншылдығын бәрін мен жақсы көрем мысалға. Мысалы, негізі, мен айтсам бола ма? Айтыңыз, иә. Негізі, бой қарағанда, жаңағы, мысалы, бәрін айтып отқан енді орынды ғой, негізі. Ертең ара қатынасы бұзылады, мысалы, әйелдер. Ол кезде, негізі, қазірден бастап ақырындап воспитать етуге болады любой адамды. Мысалы, ол адам басында сондай болып жатса, бір-екі айтқаннан кейін, бір-екі істен кейін, ол ондай нәрсені қояды деп ойлаймын. Ал сіз тек қана әйеліңізді ғана тәрбиелейсіз бе, яғни қасыңыздағы жұбыңызды ғана тәрбиелейсіз бе, жоқ әлде айналаңыздағы достарыңызды да бір бағыттап қоясыз ба? Мысалы, тек қана ертең жарыңыз ақырке болса, тек қана ақыркеге айтасыз ба, Даниярға үйтіп сөйлеме, Ерланға бүйтіп сөйлеме, анаған бүйтіп қара деген сияқты. Жоқ әлде достарыңызға да айтасыз ба? Ақырке ашуланған кезде достар, қандай пікірлерің болса да, өздеріңде сақтағандарың жөн. Өйткені мен нәтижелеріне сонген жауап бермеймін деген сияқты. Негізі сол екіншісі дұрыс деп ойлаймын. Өйткені достарыңызға да айтасыз. Өйткені бір ауыз айтып көріп. Дәл сондай мәселеде мен шын айтқанда енді білмеймін, болашақта не болады екен, бірақ та тек қана жеке кездесу таңдаймын Даниярмен. Ондай әңгімені естісең. Онда яғни Данияр келіп, ақырке сізді жақтырмай жүр десе, онда болды, онда ақыркені қажет емес, екеуміз жеке кездесек, өмірі үйіңе де бармай қойдым, қыздың қолынан шайды ішпей қойдым. Дәл сондай таңдау, иә. Яғни, білмеймін, ақырке жүрген жерде қасыңнан табылмай қояйын, одан да біз жеке жүрейік сізбен. Иә, дәл сондай таңдау. Десе, жүрегіңіз қан жыламай ма? Қан жылайды, негізінде. Не істейсіз енді? Ол уақытқа дейін ол моментке дейін апармаймын ондай нәрсені. Өйткені в любом случае ол сөйлесу керек любой моментте. Екі адамды негізі қосуға болады. Бірақ енді бұл жағдайға мысалы әртүрлі философиядан қарауға болады ғой. Иә, бір жағынан мысалы сіздің таңдауыңызды сыйламаған досыңыз. Яғни сіздің таңдауыңыз ғой енді. Сіздің таңдауыңызды сыйламаған досыңыз. Екінші философиядан қарап көрсек, яғни бәленбай жыл бірге жолдарды жүріп өтіп, бір бөлкен анды бөліп жеп, талай қиындықтарды бірге кешіріп, бір-бірлеріңді кәдімгі сүйрелеп шыққан екі дос болмашы бір ерке қыз үшін сол достығын тоқтатама деген сияқты да философия болуы. Сізге қайсы жақын? Негізі ол бай вот о моментте. В любом случае негізі жақын досым, ол бірінші орында тұрады в любой моментте. Бірінші досың, сонымен қыз. Бірінші досың, сонымен қыз. Аха, түсінікті. Яғни бірінші атана, отбасы, досың, сонымен әйелің. Үшінші орын. Ағырке үшінші орын бұйырды.